Хабарымызды жалғастырамыз. Құс тұмауының өршуі шамамен 10 есеге төмендеді. Алдыңғы апталарда күніне 300-ге тарта құс тіркелсе, соңғы тәулікте тек солтүстік Қазақстанда 22 құстың өлгені анықталды. Ауыл шаруашылығы министрлігі осы үрдіс сақталса, құс тұмауы бір айда тоқтайды деп болжап отыр. Тегін вакцинациялау жұмыстары жүргізіліп жатыр, Ресейде жағдай әлі тұрақталмаған. Шілябі, омбы өңірлерінен құс етін әкелуге тыйым салынып отыр, ал елде құс еті мен жұмыртқа бағасының қымбаттауы кәсіпкерлердің шығынына байланысты. Есептелетін маусымдық шара дейді министрлік өкілдері. Мамандар құс етін тұтынудан қорқудың қажеті жоқ деп отыр. Лесбет құжатты беру үшін ол өнімдер арнайы тексерден өтеді. Тексерген кезде лесбет құжатта анықтамада жаңағы өнімнің шыққан жерінің қолайлы екендігі, ондағы құстардың ауырмағандығы, олардың тексерілгені туралы мәлімет тұрады. Сондықтан да ондай қауіп жоқ.